Кеше үйге барайын деп жатсам, сізге видео хабарлама келіпті. Мен кеше өзім қарап алдым. Қазір сендерге көрсеткім келіп тұр. Қарайықшы қане теледидарға бәріміз. Теледидарға қараймыз балалар. Қараңдар, бізге видео хабарлама жіберіпті. Алихан, есіңдер ме? Математика хабарлама жолдап тұрмын. Математика әлемінде біреулер барлық сандар мен геометриялық пішіндерді шатастырып жіберіпті. Соларды реттеуге сендердің көмектерің қажет. Көмектесе аласыңдар ма? Иә. Көмектесеміз ба? Көмектесеміз. Қараңдар балалар. Енді мен мұқият тыңдаңдар. Мен кеше бұл хабарламаны көрдім. Сендердің көмектесетіндеріңді мен білдім балалар. Өйткені біздің балалар өте мейірімді. Сендерге ол тапсырмаларды шешу үшін біздің қазақ халқының ұлттық ойынның құралы асық көмектеседі, иә? Мен сендерге әртүрлі ойындар дайындап қойдым. Математикаға, санға, пішінге байланысты. Ал енді кім қай ойынды таңдайды, өздерің барып жайғаса қойыңдар балалар. Барыңдар, тұра қойыңдар. Таңдыңдар, ұялмаңдар балалар. Димаш, бара ғой. Жайғастыр, иә балалар? Ал енді бірінші мұқият тыңдап алайық. Біз не істеу керекпіз? Мына жерде бізде Мариян мен Мүслім сандарды рет-ретімен қойып, соған асықтарды сәйкестендіреді. Қанша сан бар, сонша асық қоясыңдар. Түсінікті ма? Әлі бастамаймыз Мүслім, күтеміз достарымызды. Мына жерде Нұрмұхаммед пен Раяны біз таңдапты, иә? Қапшықта қанша сан белгіленген, сонша асық саламыз, және ортасына барлығы қанша асықты шықты, сол санды қоямыз. Жақсы ма? Бастамаймыз әлі. Мына жерде ең қызық, иә? Алихан мен Айша біздің оюда жекелейді. Түрлі түсті асықтармен. Ал мына жерде балалар сендер асықтарды қолданып, геометриялық пішіндерді құрастырасыңдар. Түсіндік па балалар? Ендеше іске сәт. Қане бастаңдар. Бастыра болыңдар. Асық барымыз. Үш, екі, төрт, бес. Асық бар Мүслім? Санай ғой. Асық бар Мүслім? Бір, екі, үш, төрт, бес. Асық сәйкессіңдер. Қарайық бізде. Естеріңе түсіріңдер балалар. Естеріңе түсіріңдер. Айша, сен қандай түсті асықпен оюды жүзуді білесің? Айша, қатты айтшы. Қандай? Ал Алихан сен ше? Қандай? Көп түсті асық жарайсың. Бізде балалар. Мына жерде Нұрмұхаммед пен Раян оқпаған сияқты, иә? Қане апай қарап шықты. Нұрмұхаммед, айта қойшы, жоғарыда қандай түсті қапшық тұр? Ал төменде қандай түсті қапшық? Төменде қандай? Сары. Ал енді санашы, жоғары қапшық пен төменгі қапшықта қанша асық бар екен санай ғой. Қатты. Ортаға қандай санды қойдың? Бес санды қойдың. Тамаша. Ал Раяны сен тексерейік. Жоғарыда қандай түсті қапшық тұр? Қандай? Төменде. Қатты айтшы Раяны. Қандай түсті? Ал енді жоғарыда қапшық пен төменде қапшықта асықтар саны барлығы қанша болды? Санай ғой. Сана. Қатты. Екі, үш, төрт. Қатты. Елма. Ортаға қандай санды қойдың? Қандай санды қойдың? 5 санды қойдың, иә? Тамаша. Мына жерде. Ал Мүслім. Сенен бастайық Мүслім. Санай ғой. Оңай және кері. Кері сана енді. Мүслім, сен 2 санның астына қанша асық қойдың? 2 санның астына қанша асық қойдың? Санай ғой.
Екі асып қойдың, иә? Екі Екі асып. асып қойдым. Тамаша. Ал, Мариям, сені көрейік. 1, 2, 3, 4, 5. Кері. 5, 4, 3, 2, 1. Енді 4 санның астына қанша асып қойдың? 4 асып қойдым. 1 санның астына қанша асып қойдың? 1 асып қойдым. Ал 5 санның ше? 5 асып қойдым. Тамаша. Енді балалар өздерін ойнай қойыңдар. Ойнай. Сендер де ойнады балалар. Димаш, сен қандай пішін жасадың? Бұрыштарын сана. Санай қой. 1, 2, қандай? 3, 4. Қандай пішін болды? Айт. 4. Тамаша. Алихан, сен ше? Мына қандай пішін? Орысша квадрат. Қайдақшасы? 4. 4 бұрыш. Сен 4 бұрышын түсі қандай? Түсі қандай? Шеңбердің түсі қандай? Көк. Алихан, сен... Айша мен Алихан. Мынау қандай ою бала? Қошқар мүйіз ою. Тамаша. Ал мына жерде қандай түс? Астың түсі қандай? Ал осы біздің ойын әрекетіміз аяқталды. Ал енді келіңдер, апайлар келіңдер, апайлармен қоштасайық, келіңдер мына жерге.